Сәлеметсіздер ме, қадірменді болашақ педагогтер. Сіздердің назарларыңызға цифрлы педагогика пәнінен білім алуға арналған бұлттық қызметтер тақырыбын ұсынамын. Қарастыратын мәселелер. Бұлттық технологиялардың ерекшеліктері. Zoom онлайн сабақтар өткізуге арналған платформа және қашықтан оқытуға арналған Google Meet платформасы. Вебинар және онлайн конференцияларды өткізуге арналған арнайы платформалар. Ұсынатын әдебиеттер. Негізгі әдебиет Зубахова Клара Жайдарбекқызы, Амирова Амина Слямханқызы, Маковецкая Анастасия Андреевна. Цифрлы педагогика. Тараз, 2022 жыл. Бұлттық технологиялар дегеніміз не? Бұлттық технологиялар бұл жергілікті серверлерде емес, қашықтан деректер орталықтарында интернетте орналастырылған бағдарламалық жасақтама, қосымшалар мен қызметтер. Бұлттық технологиялар 2007 жылдан бастап байланыс арналарының қарқынды дамуына және пайдаланушылардың тез өсіп келе жатқан қажеттіліктеріне байланысты танымал болды. Білім беру процесінде өзекті ақпараттық білім беру ортасын құру үшін Google Apps ұлттық қосымшалар пакетін қолдануға болады. Бұл мұғалім мен оқушылардың бірлескен өзара әрекеттесуін ұйымдастыруға, ресурстарды бөлуге және белгілі бір оқу мәселелерін шешу үшін қажетті құралдарды қолдануды үйренуге мүмкіндік беретін платформа. Google Apps құралдары: электронды почта, күнтізбе, құжаттар, кестелер, презентациялар, сауалнамалар және диск. Google Drive оқыту платформасын қарастырамыз. Google Drive кез келген уақытта, кез келген құрылғыдан кіру мүмкіндігі бар жеке қауіпсіз деректер қоймасы. Артықшылықтарын атап өтеміз. Орналасқан жеріне қарамастан, кез келген уақытта интернетке қолжетімді кез келген құрылғыдан Google Drive қол жеткізуге мүмкіндік береді. Android операциялық жүйелесі бар құрылғылардың қолданушылары Google есептік жазбасына ие. Сондықтан оларға қосымша тіркелу қажет емес. Қосымша бағдарламалық өнімдерді орнатуды қажет етпейді. Кіру құрылғыда орнатылған кез келген браузерден немесе смарт құрылғылардың кіріктірілген қосымшалары арқылы жүзеге асырылады. Қосымша ақша ресурстары қажет емес. Бұлтты сақтау, Google жиынтығына кіретін барлық құжаттарды тегін пайдалануға болады. Оқытушы мен білім алушылардан арнайы білімді талап етпейді. Ресурстың интуитивті, түсінікті интерфейсі болады. Алдарыңызда Google Drive-тың интерфейсі. Google Drive-тың артықшылықтарын атап өтеміз. Орналасқан жеріне қарамастан, кез келген уақытта интернетке қолжетімді кез келген құрылғыдан Google Drive-ға қол жеткізуге мүмкіншілік бар. Android операциялық жүйесі бар құрылғылардың қолданушылары Google есептік жазбасына ие. Сондықтан оларға қосымша тіркелу қажет емес. Қосымша бағдарламалық өнімдерді орнатуды қажет етпейді. Кіру құрылғыда орнатылған кез келген браузерден немесе смарт құрылғылардың кіріктірілген қосымшалары арқылы жүзеге асырылады. Қосымша ақша ресурстарының қажет етпейді. Бұлтты сақтау және Google жиынтығындағы кіретін барлық құжаттарды тегін пайдалануға мүмкіншілік бар. Оқытушы мен білім алушылардан арнайы тегін білімді де талап етпейді. Ресурстың интуитивті түсініктеме интерфейсі бар. Google Class білім беру процесін ұйымдастыру үшін ең ыңғайлы қызметтердің бірі. Бұл Google дәл мектептер үшін әзірленген тегін сервис. Алайда оны барлық білім беру мекемелерінде пайдалануға болады. Google-дың мұғалімге арналған сынып мүмкіндіктеріне видео кездесулер өткізу, оқушыларға жарнамалар мен сауалнамалар жариялау және жұмыс туралы түсініктеме беру кіреді. Google Classroom-ның төмендегідей артықшылықтарын атап өтеміз. Тапсырма беруге болады. Тапсырма жауап пернетақтадан мәтін енгізу арқылы жүзеге асырылады. Немесе
тіркелген файлда көрсетіледі. Тест тапсырмасын беруге мүмкіншілік бар. Тест тапсырмасы білім алушы Google форм ұсынылған тест сұрақтарына жауап беріледі және бұл ретте баға автоматты түрде сыныпқа импортталады. Сұрақ жауап бұл қысқаша мәтіндік хабарлама немесе ұсынылған жауаптардың бір дұрыс жауабын таңдауға мүмкіндік беретін функционалдылық қызмет. Материал тапсырма білім алушыларды материалмен таныстыру үшін тағайындалған және бағаланбайды. Қайта пайдалану бұрын құрылған басқа курстардан тапсырмаларды импорттайды. Тақырып мағынасы бойынша тапсырманы топтастыруға мүмкіндік береді. Білім беру ресурсын жобалау процесіне тоқталамыз. Веб-сайттың мақсатын анықтау, тұжырымдаманы әзірлеу, құрылымды құру, дизайн жасау, мәтіндік және графикалық мазмұнды дайындау, беттер мен контенттерді орналастыру, сервистер мен сайт опцияларын пысықтау, жобаны құрастыру, веб-серверде сайтты орналастыру, жұмысты тексеру, жөндеу, тестілеу және аяқтау, ресурсты қолдануды әдістемелік қамтамасыз етуді әзірлеу. Zoom платформасы. Zoom бейнеконференциялар, вебинарлар және басқа да осыған ұқсас онлайн іс-шаралар өткізуге арналған бұлтты платформа. Жұмыс істеу үшін пайдаланушы идентификатор алады және оны кездесулер үшін де пайдаланады. Zoom платформасының төмендегідей артықшылықтарын атап өтеміз. Бірінші артықшылығы мұғалім сабақты әлемнің кез келген нүктесінен жүргізуге мүмкіндік алады. Екінші артықшылығы сабақ барысында презентациялар, бейне материалдар, суреттер көрсетуге мүмкіндік бар. Алдарыңызда Zoom платформасының интерфейсі көрсетілді. Zoom платформасының артықшылықтарына тағы да тоқталамыз. Экранды көрсетуге болады. Экранды көрсету бөлімінде орналастырылған хабарлама тақтасы арқылы сөйлесуге мүмкіншілік бар. Офлайн сабақ кезінде әр тыңдаушыға сөйлеуге мүмкіндік беру. Әрине физикалық мүмкіншілік емес. Масштабтау кезінде қатысушылар өз әсерлерімен бөлісіп хабарлама тақтасында сұрақтар қоя алады. Бөлуге іс-әрекет. Zoom платформасында белгілі бір немесе кездейсоқ қатысушыларды жіберуге болатын сессия бөлмелері болады. Бұл топтық тапсырмаларды орындау кезінде әр оқушыға, әр білім алушыға назар аударуға мүмкіндік береді. Сауалнама жүргізуге мүмкіншілік бар. Қызығушылықты арттыру және аудиторияның назарын аудару үшін сабақ барысында сұрақтар қоюға мүмкіншілік бар. Қауіпсіздік параметрін реттеу. Қауіпсіздік деңгейін арттыру үшін конференцияны құрушы күту залын қоса алады. Сол арқылы конференцияға қосу үшін қатысушыларды іріктеу мүмкіндігі пайда болады. Конференцияның жазбасын алуға мүмкіншілік бар. Конференция жазбасының құрылғыда сақтауға болады, сонымен қатар белгілі бір аудио қолдау мен чат жазбалары бойынша қосымша сақтауға да мүмкіншілік ашылады. Google Meet платформасы. Google Meet конференция пайдаланушылары мен қатысушылары үшін жұмыс істеуін көрсетуді қолдайтын бейне конференция қызметі. Төмендегідей артықшылықтарын атап өтеміз. Интуитивті интерфейс қатысушыларға тез жұмыс істеуге, бір уақытта 49 адамға дейін көрсетуге және жиналыстың шаршауын азайту үшін өз идеяларын жасыруға мүмкіндік береді. Автономды прогрессивті веб-бағдарлама және жаңартылған мобильді қосымшалар жұмыс үстелінен жұмыс істеуге, жиналыс кезінде телефоннан құрылғыдан қосылуға мүмкіндік береді. Кейбір тарифтік жоспарлар үшін кеңестердің көлемін 500 қатысушыға дейін ұлғайту мүмкіншілігі бар. Қатысушылардың кездесу элементтеріне аудио, видео, басқару элементтері сияқты қол жеткізуге мүмкіншілік туады. Сіздердің назарларыңызға Google Meet қызметінің интерфейсін ұсындық. Вебинар платформасы. Вебинар бұл веб және бейнеконференция қызметін әзірлеуге және жеткізуге мамандандырылған IT компаниясы 2008 жылы құрды. 2012 жылы онлайн трансляцияларды ұйымдастыру үшін сервизбен бірікті.
Төмендегідей артықшылықтарын атап өтеміз. Кодтаушы арқылы тарату. Кодтаушы бұл теледидарлық деңгейдегі вебинарлар өткізуге арналған құрал. Кодтаушы кескінді және бірнеше камерадан ағынмен жіберуге, суреттің кәсіби сапасына қол жеткізуге және бейнені тікелей эфирлермен және арнайы эффектілермен толықтыруға мүмкіндік береді. Чат. Чат арқылы аудитория хабар тарату барысында әсер ете алады және нақты уақыт режимінде жүргізушіден кері байланыс талап етіледі. Онлайн тақта. Платформа кіртілген функцияға ие онлайн тақтасы бар. Бұл ұйымдастырушыға да, конференцияға қатысушыларға да электронды кенепте қол жазба, баспа түрінде жазуға мүмкіндік береді. Қосымша беттерді құру мүмкіндігі бар. Және YouTube бейнелерін көрсету мүмкіншілігі қосылады. Вебинару қызметінің интерфейсін ұсынамыз. Cisco Webex платформасы. Cisco Webex бұл білім алушыларға, оқытушыларға және ата-аналарға интуитивті онлайн оқытуды қамтамасыз ететін бағдарлама. Төмендегідей артықшылықтарын атап өтеміз. Оқытушылар үшін виртуалды сынып есігін жабу. Автоматты түрде жабу мүмкіндігі барлық тіркелмеген пайдаланушылардың кіруіне жол берілмейді. Кіру ережелерін мұғалім белгілейді. Материалды максималды игеру үшін топтар мен кіші топтар құру. Бұл мүмкіндік оқу динамикасын жақсартуға көмектеседі. Оқушылар шағын топтарда жұмыс жасайды. Материалды оқып тапсырмаларды бірге шешілуге мүмкіншілік бар. Мұғалімдер топты бақылап, топқа қосыла алады. Сыныптағы тәртіп. Микрофонды өшіруге арналған Webex функциялары алаңдатушылықты жоюға және виртуалды сыныпты жақсы басқаруға көмектеседі. Оқушылар үшін қоршаған орта қызығушылықты оятып, үйренуге және қауіпсіз және шектеусіз оқуға көмектесетін кезде білім алушылар материалдарды жақсы игереді. Өз ырғағында үйрену, сыныптастармен сөйлесуге мүмкіндік беріледі. Сіздердің назарларыңызға Cisco Webex қызметінің интерфейсін ұсынамыз. Skype платформасы. Skype бұл адамдарға бейнеконференция жүргізуге, қоңырау шалуға және жедел хабар алмасуға мүмкіндік беретін ақысыз веб байланыс құралы. Skype платформасының төмендегідей артықшылықтарын атап өтеміз. Білім алушылар бір-бірімен қарым-қатынас жасай алады, білімдерін кеңейтуге жол ашылады және басқа мәдениетпен өзара әрекеттесе алады. Білім алушылар Skype-ты жобалармен бөлісу, тілдік дағдыларды жетілдіру, пайдалы ақпаратпен алмасу үшін қолдана алады. Skype сонымен қатар білім алушылар мен оқытушыларға тарихи орындар бойынша виртуалды турларға қатысуға, авторлар және зерттеушілермен сөйлесуге, сондай-ақ бүкіл әлем бойынша аудиториялармен сөйлесуге мүмкіндігі бар. Skype платформасының төмендегідей мүмкіндіктеріне тоқталамыз. Қоңыраулар шалуға болады. Қоңыраулар. Skype көмегімен қоңырау шалып, басқа пайдаланушылармен тегін сөйлесуге мүмкіндік бар. Хабарлама жасауға мүмкіншілік бар. Пайдаланушылар желіде болмаса да жедел хабарламалар жібере алады. Тегін бейне қоңырау шалуына болады. Бейне камера арқылы бейне беру. Сонымен қатар Skype бірден бірнеше пайдаланушылармен бейне байланыс арқылы сөйлесуге мүмкіндік береді. Экранды көрсетуге болады. Экранды көрсету функциясы бірдей мүмкіндіктерге ие. Тек диктордан басқа компьютер екраны да көрсетіледі. Топтық әңгімелер жасасуға болады. Skype-тың ең пайдалы қасиеттерінің бірі бір уақытта бірнеше адаммен сөйлесу мүмкіндігінің болатындығы. Файлдар. Skype көмегімен кез келген көлемдегі және форматтағы файлдарды оп-оңай жіберуге болады. Файлдармен алмасуға мүмкіншілік бар. Сіздердің назарларыңызға Skype қызметінің интерфейсін ұсынамын. Microsoft Teams платформасы. Microsoft Teams бұл жұмыс орнында тұрақты сөйлесуді
бейне кездесулерді, файлдарды сақтауды, соның ішінде файлдармен бірлесіп жұмыс істеуді көздейтін және қосымшаларды біріктіруді орындайтын бірыңғай байланыс және ынтымақтастық платформасы. Microsoft Teams-тің төмендегідей артықшылықтарына тоқталамыз. Біріншіден, жиналыс күнтізбесін автоматты түрде құру. Ал күнтізбе ұйымдастырушыға да, жиналысты орнатқан кезде ұйымдастырушы алдын ала қосқан қатысушыларға да жасалады. Жиналыстарға қосылу үшін күнтізбедегі қосылу батырмасын басу немесе шақырту сілтемесі бойынша өту қажет. Екіншіден, жоғары сапалы бейнеконференциядан бастап телефон қоңырауларына, мәтіндік чатқа және топтық хабарламаларға дейінгі барлық негізгі ынтымақтастық мүмкіндіктерін ұсынуға болады. Сіздердің назарларыңызға Microsoft Teams жиналыстарының күнтізбесін ұсындық. VizIQ Virtual Classroom платформасы. VizIQ Virtual Classroom бұл агенттіктер мен стартаптарға арналған толыққанды бірлескен бағдарламалық жасақтама. Төмендегідей артықшылықтарын атап өтеміз. VizIQ виртуалды класы веб қосымшаларға арналған толық шешімдерді ұсынады. Бұл онлайн ынтымақтастық жүйесі нақты уақыттағы өңдеуді, ми шабуылын, бейнеконференцияларды, талқылау тақталардың және құжаттардың бір жерде орналасуын ұсынады. Жазу және сурет салу үшін тақтаны пайдалануға мүмкіншілік бар. Озық математикалық, мәтіндік және графикалық құралдарды қолдануға мүмкіншілік бар. Мәтіндік құжаттар, электронды кестелер, PDF форматтағы файлдар, слайдтар, YouTube бейнелерінің қосалғанда сеанстар кезінде әртүрлі мазмұнды бөлісуге жол ашылады. VizIQ Virtual Classroom'ның негізгі артықшылықтары. Қалталардағы дәрістер мазмұнын ұйымдастыруға мүмкіншілік бар. Студенттердің, білім алушылардың пікірлерін алу және оларды профиль беттеріне жариялауға мүмкіндік бар. VizIQ Virtual Classroom платформасы. VizIQ платформасының негізгі артықшылықтарына тоқталамыз. Қалталардағы дәрістер мазмұнын ұйымдастыруға жол ашылады. Студенттердің, білім алушылардың пікірлерін алу және оларды профиль беттеріне жариялау. Визуалды класын немесе веб-сайтпен әзірлену үшін құруға мүмкіншілік бар. Практикалық сабақтарды өткізуге болады. Сауалнама және тест алуға да мүмкіншілік бар. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.